Енді коронавирус індетінен көз жұмғандарды жерлеу тәртібіне өзгеріс енгізіледі. Ертең еліміздің бас санитар дәрігері осыған қатысты қаулы шығарады. Тал оған дейін коронавирустан қайтыс болған әйелдің қайда және қалай жерленгенін әріптесім Арай Сүгірбайдан білейік. Енді коронавирус құрбанын жерлеудің өз тәртібі болады. Бұл жөнде бүгін ақпарат министрі Дәурен Абаев құлағдар етті. Коронавирустан адам қайтыс болуына байланысты журналистер ол адамды қалай жерлейтіні туралы сұрап жатыр. Бүгін кешке немесе ертен таңертен бас санитарлық дәрігердің ресми қаулысы шығады. Ол жерде қатан сақталуы керек ережелер көрсетіледі. Дәрігерлер айтқан санитарлық талаптарды қатан сақтау қажеттілігі туралы Қазақстан мұсылмандарының діни басқармасы мен православие шіркеуі тиісті пәтуа мен ескертулер әзірледі. Ал күні кеше ғана коронавирус індетінен көз жұмған әйелдің сүйегі бүгін жер қойнына тапсырылды. Марқұм біз тұрған осы Қосшы ауылында жерленді. Ақтық сапарға шығарып салғандардың сөзінше сақтық шаралары қатаң жүргізілген. Тіпті жерлейтін орын 3 метрге дейін қазылып, беті цементпен жабылған. Бұл жөнінде жаназасын шығарған имамның айтқанына зер салсақ. Медицина қызметкерлері атқарды ғой бәрін, басынан ақыны дейді. Оның жаңағы азамат аудандық, ауылдық бірге болды. Олар болды деп, өздері жуындырып, бәрін дайындап беріп, зираттың басына алып келді. Сол жерде бір 10 метр жерде намаз шығардық. Өздері алып барып, көмді. Терең қазып, 3 метрдей. Обычно өздері 2 метрге қазылады ғой. Бетін цементпен жауып, оның бетін пленкамен барып жаптық. Негізі марқұм кеше таңертең қайтты, бірақ коронавирустан көз жұмғаны кешке анықталған соң ақпарат кеш айтылған. 25 наурызда өзін жайсыз сезінген 64 жастағы әйел елордадағы облыстық ауруханаға түседі. Қауіпті вирустың салдарынан өкпесі қабынып, бір күннен кейін қайтыс болған. Дәрігерлер науқас бірнеше созымалы аурумен ауырғанын айтуда. Сондықтан оның өмірін сақтап қалу мүмкін болмаған. Қарқынды емге қарамастан Ақмола облысының 64 жастағы тұрғыны ауруханада қайтыс болды. Марқұмның туған туыстарына көңіл айтамыз. Науқаста жаппай екі жақты пневмония, тыныс алу жетіспеушілігі, қант диабеті, гипертония сынды созылмалы аурулар анықталды. Пневмонияның себебі коронавирус. Марқұмның бір апта бұрын Алматыда болғаны белгілі болды. Азаматша оңтүстік шаһарға құдалыққа барған. Кейін пойызбен Шу қаласына жол жүрген. Қазір жауапты қызметкерлер әйелдің кімдермен байланыста болғанын анықтауда. Құдалықта ол жақта қанша адам болды? Көп адам. Көп адам болды. Көп адам болды. Құдай қаласа ол құдалық неде? Алматыда үйде болды ма? Үйде болды. Ал марқұм жатқан нөмір 2-ші көпсалалы облыстық аурухана карантинге жабылды. Медициналық мекеме аймағында дезинфекциялау жұмыстары жүргізілген. Қазір емделушілердің келуіне тыйым салынды. Арай Сүгірбай, Виктор Джигер, Сатамекен, Бизнес арнасы.